Барлықтарыңызға сәлем! Күндеріңіз керемет өтсін! Бүгінгі күнге болжам. Бүгінгі күнде земля инь, металл инь белгісі ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, ақша келеді, либо 16:00-ге дейін қуанасыздар, немесе уже қазір кештен бастап, бүгін кештен бастап вода ян, вода инь белгісі уже 2 есе ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, сіздерге де ақша келеді. Бүгін шаш қидыруға өте жақсы күн, иә, жұмыста көтерілуіңіз әбден мүмкін. Жол жүргенде абайлаңыз. Негізі күннің өзі бүгін эмоциональный күннің бірі. Эмоциямызды ұстай білуіміз керек, ашуымызды көрсетпеуіміз керек, үйде қандай жағдай болып жатқанын да білдіртпеуіңіз керек жұртқа. Бүгінгі күнде шар ұшырып, либо күріш шашып орнына, шардың орнына, егер де шынымен де мен қазір шар ұшыруға уақытым жоқ дейтін болсаңыздар, түнгі 12-ге дейін ұшыруға болады. Тілегіңізді жазып, либо тілегіңізді сол жібіне іліп, иә, гелий газ үрлетіп қана ұшыра аласыз. Ауызбен үрлеген газ шарик ұшпайды. Және 13:40-тан 15:00 аралықта юго восток секторда влажная уборка жасап, тілегіңізді тілеп тұрып, влажная уборка жасап, именно ақшаға қатысты влажная уборка жасап алсаңыздар, жұмысыңызда, либо үйіңізде болсын, кабинетіңізде болсын, юго восток секторда, иә, ақша келеді міндетті түрде. Лотерея алыңыздар, қыздар, жаңа жылға бақтарыңызды сынап көріңіздер. Жаңа жылдық дастарханыңыздарға немесе балдарыңызға сыйлық алу бұйыртсын. 4000 теңгеге конверт алып, ұтысқа қатысасыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін, қыздар!